Сәлеметсіңдер ме, балалар! Бүгін бізде сендермен жаңа бөлім, саяхат бөлімі. Бірінші тақырып: «Менің демалыс күнім». Сегодня мы с вами начинаем новый раздел, называется «Путешествие», и первый урок: «Мой выходной день». Перед тем как начать урок, подпишись на канал. Менімен бірге оқы. Прочитай вместе со мной. Мен аквапаркке барамын. Сен аквапаркке барасың ба? Кіммен барасың? Отбасыммен, анаммен, досыммен. Мәтінді тыңда және оқы. Прочитай текст. Ертең жексенбі. Завтра воскресенье. Мен отбасыммен аквапаркке барамын. Я с семьей иду в аквапарк. Онда суда шомыламын. Там я купаюсь. Саша досымен хайуанаттар бағына барады. Саша с другом идет в зоопарк. Хайуанаттар бағында маймыл, бұғы, қолтырауын, керік, піл, арыстан бар. В зоопарке есть обезьяна, олень, крокодил, жираф, слон и лев. Тыңда, послушай и прочитай. Анель, хайуанаттар бағына барасың ба? Ты пойдешь в зоопарк? Иә, мен хайуанаттар бағына барамын. Да, я пойду в зоопарк. Сен барасың ба? А ты пойдешь? Иә, барамын. Да, пойду. Әлібек, сен хайуанаттар бағына кіммен барасың? Ты в зоопарк с кем пойдешь? Хайуанаттар бағына досыммен барамын. Пойду с другом. Бірінші тапсырма: суретке қара, сұраққа жауап бер. Посмотри на картинки и ответь на вопросы. Кіммен барасың? С кем пойдешь? Мен Анельмен барамын. Мен отбасыммен барамын. Мен атаммен барамын. Мен әжеммен барамын. Екінші тапсырма: суреттің орнына қажетті сөзді қойып айт. Напиши, вставляя вместо картинок слова. Мен аквапарк, мен анаммен аквапаркке барамын. Мен әкеммен хайуанаттар бағына барамын. Мен әжеммен аквапаркке барамын. Мен атаммен аквапаркке барамын. Үшінші тапсырма: үлгі бойынша диалог құрыңдар. Составьте диалог. Үлгі, пример. Әлібек, сен аквапаркке кіммен барасың? Мен анаммен аквапаркке барамын. Есте сақта, запомни. Жазғы демалыс басталады. Хайуанаттар бағына барамын. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующий урок. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау бол!